Колумбияда 22 жыл түрмеде отырған атышулы киллер Джон Хайра Веласкес түрмеден шықты. Папай деген лақабатпен белгілі қылмыскер 300 адамды өлтірген. Оның үстіне қаныпезердің 1980-1990 жылдары дәл осындай 3000-ға жуық қылмысқа қатысы бары дәлелденді. Сол үшін Веласкес 30 жылға қамалды. Бұдан бөлек киллер Колумбияның бұрынғы әділет министріне қарсы сотта жауап беріп, шенеуніктің өзі саяси қарсыласын өлтірткенін растаған. 52 жастағы Веласкес Баяка департаментіндегі комбита абақтысынан шықса да, шартты түрде тағы 4 жыл жаза мерзімін өтейді.